Үндістанның Кокеджа қаласында өте қауіпті және жұқпалы нипах вирустық инфекциясы тарала бастады. Денсаулық сақтау министрлігінің дерегіне сүйенсек, қазіргі таңда 10 адам қаза тапты. 18 адамнан сараптама анализ алынды. Олардың 12-сі бұл дертке шалдыққандығы анықталды. Нипах вирусы ауыр респираторлық дертке немесе мидың қабынуымен энцефалитке шалдықтыруы мүмкін. Бастапқы кезде науқастар тұмау белгілері сияқты сырқаттанады. Кейін энцефалиттің белгілері пайда болып, науқастың бас айналып, ұйқысы келеді. Кейде тіпті өкпенің қабынуы да орын алып жатады. Нипах вирусының бетін қайтаратын дәрі мен оған қарсы тұратын вакцина жоқ. Дертті тек толыққанды ем-дом жүргізу арқылы емдеуге болады. Сырқатқа шалдыққан азаматтардың 47% өлім құшуы мүмкін. Алайда кеселден айыққан жандарда араға бірнеше уақыт салып қайтадан энцефалитке шалдығып жатады. Вирус адамнан бөлінетін сұйықтық арқылы таралады. Үндістандық Кокеджа жерінде жұмыстанып жатқан атқарушы билік өкілдері аталмыш өңірде алдын алу жұмыстары мен қауіпсіздік қамтамасыз ету үшін қызмет жасауда. Команда құрамында 7 сарапшы маман мен ветеринар дәрігер де бар. Үндістанның аумағында нипах вирусы 2 мәрте таралған болатын. 2001-2007 жылдары аталмыш жағдай орын алған еді. Сол кезде жалпы алғанда 71 адам кеселге шалдығып, олардың 54-і қайтыс болған еді. Еурокеңес елдері Австралия мен Жаңа Зеландия мен сауда-саттық келіссөздерін бекітті. Брюссель тарапы Вашингтон мен қиын жағдай орын алғаннан кейін жаңадан альянс жасақтағысы келеді. Кеңестің құрамындағы 28 елдің атынан келіссөз жүргізіп отырған сауда-саттық бойынша еурокомиссар қос елге келер маусым айында баратынын жеткізді. Келіссөздердің бірінші раунды шілде айында Брюссельде ұйымдастырылмақ. Қос ел біздің достарымыз және серіктестеріміз. Олар жақсы қарым-қатынас орнатқан сенімді елдердің тізімінде. Біз үшін қос елмен келісімге келу экономикалық тұрғыдан тиімді болып келеді. Еуропалық саясаткерлердің болжамы бойынша келіссөздер Еурокеңес экспорттайтын тауарлардың Австралия мен Жаңа Зеландияға тасымалдауын қамтамасыз ететін көрінеді. Алайда еуропалық нарықта фермерлік импорттың өнімін, яғни сиыр еті мен сүтті тасымалдауға қарсы шығып жатыр. Дональд Трамп президенттікке сайланғаннан соң Еурокеңес пен ақш арасындағы сауда альянсы тоқтап қалды. Сол себепті Брюссель өзге нарыққа шығып сауда келісімдерін жасақтауда. Ертеректе Еурокеңес Жапония, Мексика, Сингапур мен Вьетнам арасында келісімге қол қойды. Сондай-ақ олар Аргентина, Бразилия, Парагвай мен Уругвай арасында да келіссөздерді жүргізіп отыр. Солтүстік Корея Пунгери ядролық полигонның демонтаж жұмыстарының іске асуы үшін кейбір елдің тілшілерін шақырды. Алайда шақырған тілшілердің қатарында Оңтүстік Кореяның бақ өкілдерінің өтініштері бірнеше мәрте қайтарылған болатын. Пхеньян бұл іс-әрекетін Сеул мен Вашингтонның бірлескен әскери жаттығуларымен байланыстырды. Алайда сейсенбі күні оңтүстік кореялық тілшілер шараға қатысатын болды. Бұл туралы Оңтүстік Кореяның унификация министрі хабарлады. Бүгін таңертең 8 тілшіден құрылған тізімді Пан Мюн Жун коммуникация каналына жібердік. Солтүстік тарап бұл тізімді қабылдады. Осы уақытта өзге журналистер солтүстік кореялық Вансан портына келіп жеткен еді. Алайда оларға ауа райына байланысты Пунжгереге сапар шеге алмайтындарын айтыпты. Болжам бойынша елдің атқарушы билігі оңтүстік кореялық тілшілер келгенше өзге журналистерді тоқтатып отырған көрінеді. Осы ретте солтүстік және оңтүстік Корея арасындағы келісімдер 25 маусымнан кейін жалғасуы мүмкін дейді. Осы уақытта әскери жаттығулар аяқталатын болады. Бұл туралы Вашингтонда оңтүстік кореялық президенттің әкімшілігі хабар таратып отыр. Мәлімдеме Дональд Трамп пен Му Чжэ Иннің кездесуінен кейін айтылды. Қос елдің басшылары жақында солтүстік Корея жасаған мәлімдеме мен оңтүстік Корея ақш арасындағы келісімдерді талқылады. Сондай-ақ солтүстік Кореяның ядролық қаруын жоюда орын алуы мүмкін мәселені болдырмау турасында да біраз мәселелер талқыланған еді. Баспасөз мәслихаты барысында ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео бұрынғыша Дональд Трамп пен солтүстік Кореяның президенті Ким Чен Инмен кездесуге дайындық жүргізіліп жатқандығын жеткізді. Аталмыш кездесу 12 маусымда Сингапурде болып өтпек. Ертеректе Ким Чен Ин әскери жаттығуға байланысты саммиттің өтпей қалуы мүмкін деп мәлімдеме жасаған еді.
Толасы жауының салдарынан Шри-Ланканың оңтүстік батысында су тасқыны орын алды. Содан 6 ауданда өмір сүретін 38 мың адам зардап шегіп отыр. Атқарушы билік 8 адамның қаза тапқандығы туралы хабарлауда. Топан судан мыңға жуық үй судың астында қалды. Біздер азаматтарды қауіпсіз жерге көшіретін 3 жолды қарастырып отырмыз. Қатты зардап шеккен 6 ауданға 5 мыңға жуық құтқарушы жіберілді. Азаматтарды балшықтың салдарынан қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Сол жерде басты өзендер арнасынан шыққан еді. 4 ауданда қауіптің қызыл деңгейі белгіленген. Азаматтарды 80 лагерге көшіру жоспарланып отыр. Метеоролог мамандарының дерегіне сүйенсек, жақын күндерде жауын-шашын орын алып, желдің жылдамдығы артуы мүмкін. Естеріңізге сала кетейік, 2 жыл бұрын Шри-Ланкада орын алған су тасқынының салдарынан қаза тапқан мен жоғалып кеткен жандардың қарасы 200-ге жеткен еді. Жекеменшік Джерман Таун фирмасының ауласында американдық этноботаник Кейден Тиббинс қызықты дәріс беруде. Ол қарапайым арам шөптерді жеуге болатын түрлерін түсіндіруде. Біздер далада серуендеп қызықты шөптердің түрлерін ажыратамыз. Кейін олардың емдеу және зиянды жақтары туралы айтып, жеуге болатын өсімдіктер туралы ақпарат береміз. Сондай-ақ біздер оларды жинап алып, шайға немесе түрлі тағамдарға қолданатын боламыз. Этноботаниктің сөзінше түрлі өсімдіктерді жинай отырып, олар өздеріне және табиғатқа пайдасын тигізетін көрінеді. Бұл нағыз мұраны іздеумен тең. Бұл тақырыпты зерттеген сайын көп нәрсені біле бастайсың. Мен көп нәрсені үйрендім. Әсіресе жабайы жалбыз туралы ақпарат маған пайдалы бола түсті. Американдық ғалымның пікірінше, адамдар өсімдіктер туралы көп білсе, табиғатпен қайтадан қауышалады. Қазіргі таңда табиғатпен қалалық жерде өмір сүретін адам деген ұғым қалыптасты. Осы екі ортада фермерлер қалып қойды. Американдық ғалым арнайы дәрісін айына бірнеше рет ұйымдастырады. Оның сабақтары Пенсильвания, Нью-Йорк, Коннектикут штаттарында орын алады. Бір сабақ 4 сағатқа ұласып, ол үшін 35-70 доллар көлемінде ақша төлеу керек. Қатысам деген жандардың қарасы қалың. Бұл адам аяғы көп жүретін Руанда орталығындағы Бериога базары. Бұл жерде сықынкент киімдері сатылады. Сатушылар әр жұма сайын әлемнің түкпір-түкпірінен келіп осы жерде тиімді бағамен киімдерін саттыққа шығарады. Бұрын Кигалида осындай 5 сықынкент болатын. Қазіргі кезде оның 4-еуі жабылған. Себебі билік бүгінде келген киімдер импортынан бас тартқалы отыр. Сол себепті де оларға қойылатын баж салығын арттырмақшы. Көптеген сатушылар өздерінің нәпақасыз қалатындығына қатты алаңдап отыр. Бұл бизнес менің жалғыз үмітім еді. Соның арқасында ақша тауып отырмын. Енді менің балаларым сауда түскеннен кейін мектепке бара алмай қалды. Сықынканттан көптеген киімдерді балаларға қолжетімді бағаға сатып алуға болады. Аз ақшаға. Енді соның кесірінен ауданымызда көптеген балалар жалаңаш жүр. Себебі киім сатып алуға ата-аналарының ақшалары жоқ. Руанда билігі қазіргі кезде сықынкан импортына тыйым салу мақсатында іс-шара қолданбақшы. Себебі жергілікті киім өндірушілерді қолдағысы келеді. Біздің бақсы мақсатымыз жергілікті нарықты қолдау, олардың өсуіне мүмкіндік беру және қалайда бәсекелестікке қабілетті болуын қалаймыз. Өндірушілер мұнымен толықтай келіседі. Үкіметтің билігі шынында да оңды. Біздер жаңа жұмыс орындарының ашылғанын қалаймыз, және Руандада бизнеске жаңа мүмкіндіктер болса дейміз. Тыйым салу оңай емес екендігі анықталып отыр. Қазіргі кезде жауап ретінде ақш Руандаға баж салығын енгіземіз деп қорқытып, Американ нарығындағы Руанда текстиль өнімінің экспортындағы жеңілдіктерді айырамыз деп мәлімдеген. Бұрын сықынкантқа баж салу себебінен Танзания, Уганя, Кения елдерінде бас тарту шаралары жүргізілген болатын. Жеңілдік Африкадағы өсім мен мүмкіндіктер актісіне сай енгізілген. Сәйкесінше Руанда елге сықынкант негізінен ақштан импорттайтынын ескеріп, тыйым салу енгізбеу туралы міндетті мойнына алған. Әлемдегі ең танымал мавзолей құрдымға кетіп барады. Тадж-Махалдағы гидтар мен тарихшылар осылай деп дабыл қағуда. Олар үкіметтен Үндістанның інжу маржанын сақтап қалуға көмек сұрайды. Айтуларынша, мавзолейдің құруына ластану себеп болуда. Өзен кеуіп қалған, айнала толы көліктер және құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Сол себепті де Тадж-Махал құрып жатыр.
Соңғы 30 жылда Аграда экологиялық жағдай қиындап кетті. Бұл жерде ең әсем орын орналасқан. Қала индустриалды ауданда әлем бойынша ең ластану деңгейінен 8-ші орынға түсіп отыр. Жергілікті гидтердің айтуынша, Тадж-Махалдың сыртқы кейпінің нашарлауына, ақ мәрмәрлі қабырғаның лас сарға айналуы әсерін тигізуде. Бұдан келіп басқа да проблемалар туындап отыр. Бұл жерде Тадж-Махалда туристер көп, бірақ күн сайын біздер үкіметті, адамдарды оны қорғауға шақырамыз. Сарапшылардың айтуынша, мавзолейдің құруының тағы бір себебі Джамна өзенінің кеуіп кетуі. Соның салдарынан бұл жерде ағын сулардың концентрациясы көп болып отыр. Бұл зиянкестер мен жәндіктердің көбеюіне әкеліп соғады. Олардың барлығы Тадж-Махал қабырғаларына жабысып, шырынділерімен залалын келтіруде. Салдарынан сарай аумағына, көлік жолдарындағы бөлінді газдардан келетін зиян да артып отырғаны байқалуда. Табиғат қорғаушы белсенді және адвокат Тадж-Махалды 30 жылдан бері қорғауға тырысып келеді. Ол жақында Үндістанның жоғарғы сотының қолдауына ие болды. Қаулыға сәйкес, үкімет жақын аралықта естелікті қалпына келтіруге бір шара қолдануы тиіс. Бұл әлемдік естелік, сол себепті оның шекарасы болмауы керек, бірақ Үндістанда орналасқан және біз онымен мақтанамыз. Тадж-Махал 17-ші ғасырдың ортасында салынған. Оны Тамерланның ұрпағы Шах-Джахан өзінің марқұм әйелінің құрметіне тұрғызған екен. Мавзолей архитектура саласындағы ең үздік стиль үлгісі болып табылады. Мына қабырғаның аржағында Чипинан түрмесі орналасқан. Қабырғадан әрі қарай өтетін болсақ, әуен тыңдап, нағыз кафеге тап болуға болады. Ол жерде кофе дайындалады. Оларды сотталған адамдарға береді. Осылайша жаңа мамандық баристке үйретуде. Жобаны бұрынғы сотталғандар ашқан жері қоры іске қосқан. Біздің басты мақсатымыз – жақында түрмеден шығатын адамдарды қалыпты өмірге дайындау. Біз көбінесе бұл оқудан жазаларын өтеп болуға бір жыл қалған сотталушыларды өткіземіз. Бағдарламаға қатысу үшін түрме басшылығы мен оның қоластындағылар өткізетін әңгімелесуге қатысу керек. Артынан екі аптадай олар теория жүзінде кофені қалай қайнатады, клиенттерге қалай ұсынады, кафені қалай басқарады, соны үйренеді. Артынан практика басталады. Түрмедегі кафедегі жұмыс үшін айына 100 доллар төленеді. Бұл ақшаны отбасыға беріп жүруге болады, немесе бостандыққа шығарда бірақ алуға болады. Емтиханды жақсы тапсырғандарға қайырымдылық қоры жұмыс тауып беруге көмектеседі. Айта кетейік, сотталғандардың жалақы басқа баристермен тең. Индонезиялық байу өткен жылдың 42 айында түрмеден шыққан. Содан бері ол Джерафхор ашқан кафеде жұмыс жасап жүр. Айтуынша, жаңа мамандық оған үлкен үміт сыйлапты. Болашақта Дубайға көшкісі келеді. Мен өзімнің қолымнан келгеніме мақтанамын. Бұрын мені қылмыскер деп санайтын. Енді мен қайтадан дүниеге келген сияқтымын. Егер бұрынғы сотталған адам жақсы нәрселерді жасаса, онымен ата-анасы, достары мақтануы тиіс. Психологтардың айтуынша, бұл бағдарлама бұрынғы қылмыскерлерге қайтадан аяқтан тұрып, түрмеге қайта оралмауына көмектеседі. Бұл жақсы іс, екінші рет мүмкіндік беріледі. Көбінесе сотталғандардың қайтадан түрмеге оралуына жұмыссыздық себеп болады. Чипинан түрмесінде қазіргі таңда 4000-дей сотталған адам бар. Олардың ішінде 170-і баристке оқып жатыр. Бағдарламаны елдің билігі де қолдайды. Қазіргі таңда бұрынғы қылмыскерлер жұмыс жасап жатырған жерге қосымша жер телімдері бөлінген және 3 мекеме құрылыпты. Жақын аралықта жер қоры тағы да бірнешеуін ашуды жоспарлап отыр. Сондай-ақ олар жобаны болашақта ел үкіметі мен демеушілер де қолдайды деген үмітте. Ғалымдар күн жүйесіндегі жүздеген ашылған ғаламшарларды зерттеуге бекініп отыр. Оған бұл орайда Хеопсом телескопы көмектеседі. Бұл телескопты Швейцариядағы Бернском университетінде ойлап тапқан. Қазір ол Мадридте ұшуға дайындалуда. Сарапшылардың айтуынша, бұл бізге көптеген сұрақтарға жауап береді. Біз қазіргі кезде ғаламшарлардың неден жасалғанын білгіміз келеді. Қаншалықты олар ыстық, атмосфера құрамдары қандай, құрылымы қандай, температурасы және қандай су бар жоғын өмір сүруге бола ма, осының бәрін анықтаймыз. Хеопс ғаламшардағы ең кішкентай ноқаттардың өзіне дейін зерттеуге қауқарлы болады және жұлдыздардың жанынан қалай өтіп, қандай сәуле жібереді. Осындай жолмен олар аспан денелерінің көлемдерін анықтамақ.
Салмақ пен радиустың өте маңызды параметр екені белгілі. Соның арқасында біздер ортаңғы бөліктері қандай екенін білетін боламыз. Ол бізге ғаламшардың құрамын жөнінде мол ақпарат бере алады. Мәселен, егер құрамын анықтасақ, одың газдан немесе қатты заттан құралғанын анықтайын. Телескопты қазір Airbus зертханасына жеткізіп отыр. Осы жерде ол ғарыштық платформаға бекітіледі. Оны күн панеліне және қозғалтқыш пен радиоқабылдағышқа орналастырады. Біздер бірнеше жаңа планеталарды ашуға тырыспаймыз. Біз оларды жай ғана зерттейміз және көлемдерін анықтаймыз. Бірінші болып жасағымыз келеді. Бұған дейінгі біздің әдістеріміз жердің үстіндегі телескоптар болады. Енді Европалық ғарыш агенттігі сарапшыларына ең зерттеуге тұрарлық ғаламшарды анықтауға жет болады. Осы мақсатта ғаламдағы барлық ғалымдарды өз ұсыныстарын тастауға шақырады. Ұшыруға дайынды қазан айына дейін жүргізілетін болады. Кейін телескоп француз Гвиандағы Куру ғарыш айлағына жіберіледі. Ұшыру жылдың соңына қарай жоспарланып отыр. Маңғолдық қар басқан дала және қалың тайга Эрдембатчулу еліктері үшін туған үйіндей. Бұл жерде цитаталар көптеген жылдар бойы солтүстік Маңғолияның бойымен көшпенді өмірдің салтын ұстап келеді. Бұл солтүстік еліктерді бізге табабаларымыз қалдырған. Біз оларды сақтап, қорғауымыз керек. Олардың ісін жалғастырамыз. Еліктер цитаталарға тамақ пен көлік ретінде қызмет етеді. Елік сүтінен ірімші қаймақ дайындайды. Сондай ақ оларды қоректендіруде маңызды. Біз жылына 2-3 рет көшеміз, жаңа жайылымдар іздейміз. Жаңа жайылымдардағы көк майса басыла бастағанда жануарлар арықтайды. Елік өсірушілердің айтуынша, бұл шөптер өте баяу өседі. Сол себепті де бірнеше ондаған жылдан кейін ғана қалпына келеді. Бұл жердегі халықтың саны 280-дей, олар ондаған отбасыда өмір сүруде. Бұл жан бойынша маңғол, түрік, басқа да бірнеше халықтардың аралас қанынан пайда болған этникалық топ деген сөздер айтылады. Цитаталар көбінесе тувин тіліне жақын тілде сөйлеседі. Елік бағушы көшпенділер көбінесе сүтпен, азық-түлікпен қоректенеді. Жазда және күзде оған жеміс-жидектерді қосады. Ал ет дегеніміз жабайы еліктерді атып алған кезде ғана қолдарына тиеді. Ал оғдары олар үшін таптырмас нәрсе. Алтынмен тең. Қарулары да ескі. Сонау екінші дүниежүзілік соғыстан қалған. Сол себепті көп жағдайда қолдан жасалған қаруды пайдаланады. Көшпенді өмірдің қиындығына қарамай, өз салт-дәстүрлерін сақтап қалуға тырысуда.